Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздерге дәмді духовкада пісетін қатпарлы қамырмен дайындайтын орама пісіретін боламын. Бұның қатпарлы қамыры идеальный рецептімен дайындалады, яғни универсал болып келеді. Алдымен салмасын дайындап аламыз. 2 ас қасықтай сұйық майымызды табаға құйып, орташа отта фаршымызды тұз бен бұрыш қосып қуырып аламыз. Шамамен 10 минуттай қуырсаңыз болады. Одан соң жуасын қосып 5 минуттай қуырып, бұқтырып алымыз. Дайын салмамызды ыдысқа салып, суытып қоямыз. Қатпарлы қамыр дайындаймыз. Маргаринді ұнмен араластыра отырып, үккіштен өткізіп аламыз. Маргаринді ұнмен әбден араластырып алатын боламыз. Шай қасық ұшында ас содасын салып, жылы сүт қосып, қамыр илейміз. Дайын қамырымызды 10 минутқа қоя тұрамыз. Одан соң қамырымызды тура 4 бөлікке бөліп алатын боламыз. Жұқалап жайылған қамырымызға ерітілген сары май жағамыз.
Қамырымызды дәл видеодағыдай бүктеп ыдысқа салып, мұздатқышқа, яғни морозилкаге 15-20 минутқа салып қоямыз. Мұздатқыштан шыққан қамырымызды жұқалап жайып алатын боламыз. Қамырымыздың үстіне тұз, бұрыш сеуіп, және орегано специясын да сепсеңіз болады. Салмасын жайып саламыз, және де оның үстіне ақ желкенді ұсақтап турап жайып салатын боламыз. Және одан соң ірімшікті үккіштен өткізіп, дәл видеодағыдай салып шығатын боламыз. Және рулет қалпына орап, тең бөлікке бөліп аламыз. Бір жұмыртқа сарысы мен бір ас қасық сүтті араластырып, қамырдың бетіне жағып шығатын боламыз. Және духовкада 180 градуста 30-35 минут пісіретін боламыз. Әбден беті қызарғанша пісіріңіз. Енді соусын дайындайтын боламыз. Ол үшін майонезге горчица, тұз, томат пастасын, ас көкті және лимон суын қосып араластырып аламыз. Дәмді тағамымыз дайын болды. Түскі немесе кешкі асқа дайындасаңыз болады. Қатпарлы қамырда піскендіктен, салмасына ірімшік қосылғандықтан дәмі тіл үйірер тәтті болып шығады. Міндетті түрде дайындап көруге кеңес беремін. Соңына дейін менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Ұнаса каналыма тіркеліп, лайк басып, комментария жазып, қолдау көрсете кетіңіз. Астарыңыз дәмді болсын.